Маңғыстау облысында екі күннен бері жедел жәрдем қызметкерлері наразылық білдіруде. Жұмысқа шығудан бас тартқандар жалақыны көтеруді талап етті. Ашынған ақхалаттылар жұмыс орнында түнеп, қазан ошағында осы жерге келіп алған. Айтуларынша айлық тым мардымсыз. Ал наурыз айында жалақыларына қосылған үстеме жаздың ортасынан бері қайта төленбейтін болыпты. Сондықтан тамыз айында да ереуілге шыққандар осы жолы соңына дейін күресуге бел буып отыр. Ақтаудағы жедел жәрдем станциясының қызметкерлері осымен екінші күн қатарынан жұмысқа шықпай ереуілдетіп тұр. Олар дәл жұмыс орнында түнеп, ассуында осы жерде шет. Барлығының басы талабы жалақыны көбейтсе дейді. Өткені тәулігіне 30 шақыртуға шығатындар мардымсыз айлық аламыз деп ашынып отыр. Айлатым 153 мың, водительдердікі 110 мың. Ол деген қазір қымбатшылық кезінде тем более аз, өздеріңізде білесіздер. 100 мыңға бір кіріп шыққанға продукты жетпейді ол. Біздің өткенде март айында, наурыз айында бізге надапқа 40 мың теңге қосылған болатын. Енді қазір сол 40 мың теңгені 60-тап отыр. Бұл Маңғыстаудағы жедел жәрдем қызметкерлерінің алғашқы ереуілі емес. Наразылар осыған дейін наурыз айында митингке шығып жалақылары біраз көбейген. Алайда соңғы кездері басшылық онда алып тастаған көрінеді. Бұл аздай жұмыс жүктемесі де көбейіпті. Мәселен, облыс бойынша 25 жедел жәрдем бригадасы болуы шарт екен. Бірақ қазір соның жартысы ғана жұмыс істейді дейді жиналғандар. Бір жылдың көлемінде айтылып келе жатқан жағдайларымыз. Бұл тараптан және де облыстық көлемінде және де қалалық тұрғыда түрлі жиналыстарға да қатысты. Осында қатысқан адамдар бар, жүргізушілер бар, фельдшерлер бар. Бірақ шешім тек қағаз жүзінде қалады. Шақыртуға баратын бригада көлемі негізі екі фельдшерден және бір водительден тұру керек. Қазіргі таңда тек біз бір ғана фельдшер жұмыспен жұмыс жасап жатырмыз. Фельдшерлік құрамы бір адам суткісіне, мысалы айтқанда, 24-30 вызовқа жасайтын күндеріміз болады. Ол нагрузкеден біршама артық. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасы фельдшерлер мен жүргізушілердің мәселесінен хабардар. Бірақ бригада санын көбейту бір күннің жұмысы емес дейді. Ол сұрақты шешу үшін қосымша уақыт керек екенін жеткізді. Ал айлық мәселесі оң шешімін тауып, қызметкерлерге үстеме төленетін болыпты. Түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Айтылды, кешеден бері 132 өзіп түсті. Оның 102-сінің бәрі де өзіптің бәрі талқыланды диспетчерлерімен. Түсіндірме ауызша консультациясы берілді. Байқау кеңесінің шешімімен наурыздан бастап жүргізушілерге 90 мың, фельдшерлерге 40 мың, басқа қызметкерлерге 30 мың және тазалықшыларға 30 мыңнан қосылды. Ол наурыз айынан бастап. Бұндай үстеме ақы беру, жаңаға 90 мыңнан, жалақының үстіне 90 мың беру, фельдшерлерге 40 мың беру дейтін басқа регионда жоқ. Ақхалаттылардың ереуілі Ақтауда ғана емес, Жаңаөзен мен Мұнайлы ауданында да болып жатыр. Бәрінің талабы жалақыны көбейту. Айман Нұрмағанбет, Бейбіт Арғынбаев, КТК Ақтаудан.